Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Ҡом сәғәте ташфорының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның қунағы Хусайын Ямашев, Құл Ғали, Шайхиман Нур, Михаил Ломоносов исемдәге премиялар лауреаты, эстабар, язушы, публицист, Татарстанның атказанған мәдәният хезмәткәре Шахинур Мустафин. Исәнмесез, Шахинур. Хәйле көннәр, исәнмесез, хәйле. Рәхмәт. Шахинур абай, менә Шахинур Мустафин исемен ишетүгә иңелек безнең сугыш чорындагы каһарманнарыбыз күз алдына килеп баса. Сез аларның яу кырларында югалган солдатларыбызның исемнәрен торгызуда күп эшләр башкардыгыз, аларны эзләдегез. Әле дә эзләнә торгансыздыр. Менә бу хезмәт ул бик күп көч сорый торган. Арымадыгызмы? Нәрсәдән көч табасыз? Ару дигән нәрсә юк, мен әйтәм. Чөнки кеше җаны нурлардан яратылган бит. Сез яхшы әйттегез бик кызыклы гына. Шушы безнең бу көннәрдәге яктылык нурларыбыз, менә кояшлы көннәребез, аларның җаннары дип уйлыйм мин кайчагында. Алар чакырып торалар үзенә күрә, эзләнүләргә. Менә ару мөмкин түгел, чөнки югалган кешеләребез шулкадәр күп, аларны тапкан саен күңелгә бер яктылык иңә бара. Сөендерәсең якыннарын, газизләрен, өмір көткәннәрне. Алар бит үзлеп көтәләр, хаманда, хаманда. Күп мандый менә көтүчеләр дип әйтәк, берәр саны бар ма аның менә әле табылмаган кешеләрнең? Менә безнең сугыш вакытында һәр тәүлектә уртача 21 мең кеше һәлак була. 21 мең. Аларның зур күпчелегә өйрәнелмәгән, шул мәгънәсендә, чөнки аларның ушына чыга торган тул тизгенә, аның өчен тагын яңа буында кирешүдә уйлыйм, һәр хәлдә була. Еллар үткән сайын кадерлек була бара шул ветераннарыбыз, каһарманнарыбыз менә шулай. Шуңа күрә инде үзләреннән дәвам итәргә дәвам итәргә кирәк. Йөрәк шуны куша, күңел шулай куша. Менә сез әйтәсез, мөрәҗәгать итүчеләр күп дип, сезгә килеп рәхмәт әйтүче бармы соң? Бик күп рәхмәт әйтергә ярадык. Шуңа күрә ике кушаматлы Шахинур дип әйттеләр, рәхмәтле Шахинур дип. Шул рәхмәтләрдән сез рәхмәтле Шахинурга әйләндегез. Мин дә бер рәхмәтле Шахинур диләр инде, шулай эшләтәсең. Ләкин менә шуша үзләренең ғазиз ғазиз кешеләрен югалткан кешеләрнең рәхмәтен ишетү ул синең иңнәреңә канатлар куя, илһамландыра, этәрә яңадан эзләнүләргә. Гапка дигән бер сүз уйласагыз, рәхмәткә сыйган бик күп нәрсә, анда күп тирән мәгънә ята анда. Бер рәхмәт мең миләдән коткара дигән сүз бар әле, әйтә торыс менә шул. Һәм тормышта менә төрле чаклар булды, катлаулы ситуацияларда инде теге эзләнүләр барышында. Мәсәлән, Карелия барса без еланнар ясаучы һәлак була яздык инде. Донбасса шахталарда йөргәндә шулай булды инде. Орел Брянскларда, Украинада, Белоруссияда йөргән чакларда шулай рап төрле нәрсәгә туры килде. Һәм Германияда әле елан чагы бездә эзләнүләр алып барган вакытта бик катланып теге исән калдык. Ләкин менә шушы безнең шәһит киткән җаннар, шәһитләребез инде саклап калды безне. Тагын эзләнсен әле бу дип менә шундый рак нәрсә. Шуңа күрә мин бурычымны үтәргә тырышам булдырганча, аларны эзләргә тора тырышам һәм бүләк итәргә, кире кайтарырга, аларга икенче гомер бүләк итәргә. Менә төп мәсьәлә. Менә сез инде сугыштан соңгы чорда туган бала булсагыз да, сез үзегезне менә сугыш чоры баласыз дип әйтә аласызмы? Һәм менә ул сугыш чорының кайтавасы әле сезгә җиттеме? Менә безнең сугыш чоры баласы дигәннән кызык сөйләп әйттегез. Без бит әтиләр канында без булганбыз, атакка барганда. Әтиләр канында алар белән без бергә барганбыз. Менә безнең әтиебез Әхмәт Сафа Мустафин инде. 7 малайга дүрт кызга әнием Гөлҗәйнәп Ибраһим кызы белән героянага бүләк иткән кеше инде 11 бала. Аларның каннарында без дә уга әтиебез каннарында һәр хәлдә. Әни тылда эшләсә, әти фронтта менә үзенә күрә. Мин шуңа күрә үземне сугышта алган күп тоям һәр вакытта, ничендер шулай. Шуңа күрә эзләнергә әтәрә мине, үземне тумыштан инде бәлкем шагыр ул яратылган җан мин һәр хәлдә. Беренче шигырымны язган заманда Муса Җәлилгә багышлап инде. Шул чордан бир рахмон язам, шигырды, шигырын туктаткан юк, шигыри поясларда чыкты инде байтак кына, поэмаларда байтак. Менә бу сезнең Шахинур абый истабарлык юлына кирип китүегезгә ялгышмасам әтигез дә әтәргеш биргән. Ул бит инде ватан сугышы инвалиды, ялгышмасам һәм чыганакларда язылганча Александр Матросовның батырлыгын кабатлап исән калган 9 сугышчының берсе сезнең әтигез. Шулаймы? Менә ул яраланган вакытында бит инде ул күрмәгәндә, ишетмәгәндә, сөйләшмәгәндә. Ул ничек аякка басган? Ул менә ул чакларын хәтерли идеме? Менә мин сезгә бик кызык сүз әйтәсем килә инде, чөнки бу әти заманында 1943 елның 1 октябрендә 17 яшь тула, ул инде сугышта булган була ул чакта, 42 елны китә ул ноябрь аенда. Һәм Ходайның рәхмәте белән ул
наш уже великий Луки, Александр Матросов халек был анжирге тору келел шында. В феврале енді халек был Александр Матросов, шынды семен Шакиржан Мухаммеджанов енді харахалда. Әтиебіз енді, аның өрнегінде, шынды батырлық өрнегі көрсетті, мен қуатлы етсе келмей бір қашында, шынки хәр батырлық өзінше, қуатлау түгіл. Хәр кім өзінше келе батырлыққа, өзіне көре. Ұшақта сіздің әтиегіз Александр Матросовның батырлығы турында білді ме екен? Бірге, бірге қызмет еткен кісілер заманындалар. Шул қалада дәрежеде, бірге қызмет еткен, біреу орында, біреу жерде, әйе. Великий Луки, әйе, енді ол орындарда өзімде болдым, айта қойынды. Ең хикмет шунда, әтиебіз мына шул Александр Матросов халек болғаннан соң, 1940 жылдың 15 октябрінде шул Псков өлкәсі Невель районы Горошко ауылында, янында 15 октябрьде, яғни 17 жаш толып, 18 жаш толған 2 атынан өткеннен соң, шынды батыр өрнек көрсетті, өзіне көре. Хәм 7-8 ай бойы ята Иваново госпиталінде. Ішетіне көрмей сөйлешімей. Әтені тауып алар санитарлар, қолында топырақ сілкінгеннен бір оң қолы созылып шыға, мен ашу, өзіне көре. Еш құдағай олар алған көбек. Әтеем әйтейінді, әгер де есен соқ қойтсам дай, соғыштан дай, Александр Матросов орнына бір подразделение солдат ұстырып беремін де, жиде, бір отделениеде бір жиде солдат болады енді Қарағандыда. Жидені кеше тыршалар енді, ну, алты бала туа бастады, төрт қыз. Әтеге әнеге айтайын, тағы бір нәрсе айтайын, жиде болсын подразделение деп бізден көре. Бір отделение солдат, мына шулай айтып, әтеге білеміз, өздерің бұрыстарын өтейлер, һәм бізге мына жиде балаға төрт қызға тұрмыс бөлек айтайын. Сіз айтып кеттіңіз, 11 бала, сіз 11 баланың сіз ең үлкені, шулай бе? Ең үлкені, иә. Демек, бүтін тұрмышының ауырлығы сіздің жүйкеңізге түскен болып шығады. Құдайдың рахметі менің қошаматымды әти абайды бердіңдер, чөнки әтиебіз мына өзі бір қызықты мысал келтіремін сізге. Әти 56 жасында вафат болды. Ол 11-ші баламды ішке орналастырғанын көрсем, ішке орналастырғанын, өлсем де көрмесем деген айтқан сөзі бар аяның. Ішке орналасып қайтты, біздің туғанымыз енді, бір туғанымыз. Шуның шатлығынан баш миына қан сауды әті. Шу күнде вафатта болды. Ләкин 2 күннен соң оңа тиешілі қызыл зиордан келіп түшті бір заман ғойын кіматқа енді қарбек комиссариядан шалтыратылар, мен әте турында документ тұрып алу отырам дейден, ауыл советі жерлігін, ауыл советінден енді. Вайынком шалтыратта Мұстафин Ахметсафаға орден келіп түшті, келіп алсындай. Иптәш Вайынком соңа қалдығыз, әлі 2 күнек күнен жерлерді біз анады мен ашындай қалдар. Әтенің тағы бір қызық мәселесі енді тіге, не үшін ол тіге, менің Шахинур деген есім қошқанысы да бейгі айлық өзінен көріп әйтәлі қызықланы. Әте 44-ші жылының 1944 жылының 5-ші айында ауылға қойта, мұны қойтарып қылар енді Иванов госпиталінен Вера Лазаревна медсестра мақсус. 2 мәрте өлген хабары келген болады дейді біздің. Ауылда енді аны күтмеген ме? Күтмеген бір кімде. Әбі енді оның рухына дұғалар бағышлап. Ләкин 3-шісіне өзі қойтқа шоқ қатар. Әбі ешіктен кіре бір заман, әтенің үстінде капитан погондары, жоқса рядовой кіші бетінде. Мұңар Иванов госпиталінде жатқанда Добролев есімді бір офицер енді өзінің киімдерін бере Ленинград шәһәрінен бола ол өзі әтеге тишек шинельдерін беріп қойып қайтармақшы болар сонда. Ләкин бұл солдат бек зор батырсаң кіші деп өзінің шинелін бере қайтқанша солма погондардың да бірсінде бүтін киімдерін бере жоқша аяқ киімдерінде барсында. Біздің сол күні бір жыл тігі ошарға әзірленіп тұрған шақтары былай енді яшіріп қылған бәрегіні пішірген уақытта ғана қапқа түбіне ат келіп тоқтай бір заман. Үйде Ғазизжан абзай бола біздің, соғыстан ираланып қайтқан енді, енді офицерлер түсті мұнда дей, біздің үйде пулеметтерден кірмекші бола, біздің бірегім пішірген сезгендер атырса дей. Не ашырыға, не қобырға мінше тұрған деген бағытта енді, еші башылау кетті де, бір қатыңызың таушылы, Мұстафин әзір жүрді, е, ваша ұсығына привезла дей, мен әшімді түгі апайта енді, Вера Лазаревна. Әбінің бірден бір сәйіндегі қолынан шығып кетер құшақты, шәйіп шығып жүргенінен шай деп түгі. Бала қайым, сен қайтыңыз құшағына ырғылайынды. Мына шул мезгілдерді трендере мені, мен әсерімді да яздым мен аның өзімнің әтейім торындағы. Анар тағы бір қызықлы. 45-ші жылының 9-шы майында әтейіні армия бармаған жігітлер, яш өсімірлер енді, екі тәгірмешті тартайкаға отыртып, отарбасын үшін тартайкаға екі тәгірмешілігіне шына ұрам әйлендірілер. Әтей соқыр музыкант өзі шығаранын жүйінгі маршын ойнап әйлендірілер. Беш ұрамына, мына шул тетірендіре мен шул мезгілдері. Беш ұрамына әйлендірілер, жүйінгі маршын ойнап әтей. Соқыр музыкант, хәміне 47-ші жылының мартында әнеміз Гүлзайнап білән енді тұрмыш құрып жіберілер, хәмет 48 жылының 12 февралында дүнияға келген білінді. Ең қызық шында, әтейінің дүм соқыр көздері мен туғаннан соң әзгінен яқтылықтың тұя башылды. Сен жиз тауышқынан дейді тітіреніп кетті менің бүтін организмді, көгдемді. Яқтылықтың тұя башылды. Шоған көрі есім құшам сен Шахинур деген. Фарсы шайында нұрлар патшасы яғни. Шында айтып, мен әтеге ғымыр бері рахметлі, шында матар есім құшқан үшін. Хәм бұрышын түрі тұршам қырады ұлтта. Мұна, сіздің мұна бұл естабарлық
түде итергиш жасаган тагын бир шахысны атамый мүмкүн түгелдер. Сиз аңа 6-нчы сыныфта окуганда багышлап шигыр да жазгансыз. Ул да булса биздин каһарман шагыйрыбыз Муса Жәлил. Эмне үчүн сиз мына Муса Жәлилге мүрөжагат итергә булдыгыз? Ул чакта мына 61-нчы елның февраль ае бу, беренче мәртәбә зурлап Муса Жәлилнең 55 елын үткәрәләрдә. 55 яшьлы еллыгын булай ул чакта мәрхүм була шинди. Бу шырда инде ул акланган. Ул чакта безне акланган, аннары 61-нчы елның башыннан чыга башлады яшенче гайсы. Тулы бер сонын аңа башлады Муса Жәлилгә. Шуннан соң мен әйтәм, Муса Жәлил инде безнең шулай ук яшәп ташырлары да мин дә язып карыйм әле дип җибәрдем. Яшенче гайсына бер заман мен хатлар ё иле башлады инде. Язып торыгыз, тагын дәвам итегез. Шуннан соң шигырьгә кирип киттем. 65-нче елны беренче орын бирсәләр инде шигырьләр язу буенча, 66-нчы елны хикәяләр буенча кирип китте. Ләкин иң кызыгы шунда 7-нче класста оқығанда Үлмәк күшегә поэма яздым әле. Анда безнең бер әнием бер туган абыйсы Миннәгаен Ибраһимов кинәк сердән халак була. 1945-нче елның 26-нчы гыйнварында әнигә 20 яшь тулган көнне. Менә шигырь. Шатлык белән кайгы яны шигырь үзен күрә. Менә шул җитәкләшеп йөриләр. Шигырьләр инде языла тора. Шуннан соң инде кирип киттем шушы эзләнү тарихына инде гомумән. Менә инде безнең хәзер яза башлаганга инде 63-тән башлагач инде клуб 61-дән инде байтак җыела. Шахмир абый, менә сезнең яшьтән шигырь язуыгыз сезне этәрдеме? Менә нәкъ менә шушы татар теле әдәбияты белән кызыксыну һәм шул юнәлештә үзегезнең укуыгызны дәвам итәргә әллә инде тагын да нинди дә булса авылда сез яшәгән җирлектә сезгә үрнәк булырлык кешеләр булдымы? Авылда үрнәк булырлык кешеләр булды. Безнең менә Бурхан абый Сәләхов бар иде безнең. Авылның туканын кушмады Тукай иде. Тукай дәрәҗә ул урам саен шул Мамадыш районы арты. Марташ Мамадыш районы арташ. Урда кирмен авыз ирелегенде ул хәзер исәткәндә. Шул абзый заманда Тукай белән бергә эшләгән Казанда. Бурхан абый Сәләхов, бу бик данлыклы нәсел, булар бөтен нәселләре атаклы гармунчылар, бу үзе дә атаклы гармунчы. Бу абзый инде менә урамнан бара, кышкы җәйге чиллә булсын, аягында аның кизитек булыр һәрхәлдә, яңгыр дип тормый, кар дип тормый, шунда. Һәм туктатып шигырь әйтеп йөри һәркемгә дә менә шулай дип. Шуннан соң аннан үрнәк алып инде, әйтәм туктале, Бурхан абыйдан үрнәк алып, авылым Тукайдан шигырым да барама башлаган инде һәрхәлдә, ул бик кызыклы шәхес иде менә. Аның нәселдәшләре дә менә бүген көндә хәтта Европа күләмендә җиңеп чыккан зур-зур җиңүләр яулаган баянистларыбыз бар шул безнең аның нәселеннән Сәләхләр инде. Сез менә әйтеп үттегез, балачактан шигырьләр язу турында Муса Җәлилгә багышлап язылган шигырьләр хәзер хәтердә түгелме? Барса менә ул чакта инде хәзер алар сакланды мы алар? Сакланды, ләкин менә үзем белән алмаганмын, ни кызганыч. Ләкин ул биш куплеттан торадыр ел үзенә күрә. Әйе. Татар филологиясына укырга керү. Ул инде сезнең, димәк, аңлы рәвештә шушы язучылык һөнәренә нәкъ шул атау бар. Шул юлга басу нияте белән. Чөнки рухландырып торлар менә 10-нчы класста укында чакырдылар менә яшәүсәр семинарына инде Казанга махсус үземнең шигырьләрне укыдым инде. Һәм миңа бүләйтләр китапхана, бөтен күренекле язучылар үзләренең авторлары белән. Дәвам ит. Шаһинур, ну, шагыйрьләрне шахы бул дип язып куйды хәтта Сәйфулла Хакимнең менә шул китабы бик кадәр саклый бин менә. Бу китап заманында безнең бабаларында яшәгән чакта безнең пожар булган беренче тардан пожар чыгып инде безнең йортка. Ләкин хөкмәт шул хикмәт минем архив документларым бергә бу китапта сакланып калган шунда. Пожар нигә төшкән анда теге шәүләсе. Ләкин шул китап сакланып калган. Шаһинур шагыйрьләрнең шахы бу, Сәйфулла Хаким шулай дип гаҗәп дәрәҗәгә кадәр китап минем өчен. Шаһинур абый, сез менә озак еллар район җирлегендә, авыл җирлегендә яшисез шулай бит. Инде андагы газета битләрендә сезнең мәкаләләрегез урын ала. Инде тормышның ниндидер бер уртасына җиткәчтек әйтим мен инде 30 яшьләрдән узгач 35 яшьләр тирәсендә сез гаиләгез белән томырылып Казанга күчәсез. Шулай. Бу бит инде эшләү яшәү урынын алыштыру җиңел булмагандыр. Моның сәбәпләре нәрсәдә? Сезнең тагында менә бу район җирлегендә генә каласы килмәү теләгеме, тагында үсүме, нәрсә тартты сезне Казанга? Бунда Хәлай Тәгаләнең әмере шундый булды, чөнки минем хәлаҗәтем, әйе, беренче хәлаҗәтем, чөнки ул мәрхүм булды инде, 30 ел яшәгән Дамирә Рафаэль кызы, Чистай кызы иде ул. Гая сахилар нәселеннән ул. Менә шул кисәк кенә нык авырып китте. Биш ай ятты Күкмара больницасында, хастаханәсендә. Аннары инде
Қазан келесі 5 ай мұнда тағында болады. Құнасын тіріліп кетті ол. Лекен мұнда Марат Хайрон деген жегітіміз мені күтіп тұрды енді. Ёрты ел бойына күш алмыша, бош мұхарер орнына. Қолығы жаты ертіп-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 ертіп
инде. Алыштарда Кукмарда фатирыбызны. Ләкин монда килү миңа иҗатыма бик зур юл ачты чимагынасында. Шуннан соң менә теге монда халык иҗат йортында менә шушы әйткәнчә инде шунда эшләп китеп, аннары инде Язучылар союзына алларында эшкә чакырып алдылар инде. Анда эшләдек моторын әйтеп инде. Гомумән, аннан соң китте инде без үзенең Казанлыклар журналында эшләдек аннары. Аннары инде әле без улчыларга әйләнеп кайтырбыз. Менә бу сезнең истабарлык юлына тагын бер күз салыйк әле. Сез бит инде район җирлегендә эшләгәндә, Мамадыш Кукмарда эшләгәндә, менә бу яктылык хәтер яктысы дигән экспедицияны бит инде оештыручыларның берсе сез. Район җирлегеннән торып, бөтен союз масштабына чыгу, ул бит бик зур казаныш дияргә кирәк. Ул бит инде хөкүмәт эше түгел. Шулай бит сез штатта тормыйсыз. Сезгә нидә булса, акчалар түләми. Нәрсә хисабына йөрдегез сез? Без үз-үзенең гонорарлары хисабына йөрдек инде. Язган әйберләр өчен күп киләдер гонорар шы мәгънәсендә безгә тәгәл язып торгач инде. Безгә инде иң мөһиме менә шушы кайшагында әле безнең аерым хуҗалыклар да менә булышалар иде. Мәсәлән, Нухид республикасында өчен без бардык Карелияга 4 мәртәбә. Ул чакта Тон колхозы җитәкчеләре булыштылар һәм без табып кайттык Нухид республикасында. Шагыр булган кеше ул заманда, бик кеше шагыр. Ягъни заказ биргән, эзләгән кеше үзе ниндидер матди чыгымнарында күтәрә. Матди чыгымнарына күбрәк үзе үзенә акча белән йөрдек инде харакалда. Чөнки анда монда иң мөһиме әйткәнемчә күңел кушу буенча монда. Әти-әнинең васыяты, безнең әтиебез менә әле бабабыз бар иде, бабабыз. Ибраһим Сиддиқ улы. Не ул безнең шулай итте. Улым издәде тапты батырларында. Не улымны издәп тапты, таптырды менә сә мин гайнам Ибраһим булды инде. Минем баруларым да шуларга бәйле инде. Башта аларны издәп башкаларга чыкты. Аннар бер архивның тәмен белгәч сине айыра алмыйсың. Әбу Галисина мәгарәсе кебек үзенә күрә. Сине тартып тора ул. Сине йоқы ялынын тасында. Һәр көнне нәрсә тушы тап кайтасың, сине инде зур шатлык ишерәсең. Һәм кемнәрдә дә сөйнән сөйндерәсе килә бит шуан күрә. Бушка үтмәсен дип. Күп җирләрдә булдык инде. Хәбәрсез югалучыларны бит әле исемләрен торгызу бер нәрсә, кайберләр аның вакытында, үз вакытында аларның батырлыгы дөрес бәяләнмичә, еллар үткәч кенә аларның батырлыгын раслап, аларның менә инде үзләре үлгәннән соң туганнарына аларның бүләкләрен кайтару дип әйтик, һәйкәлләр ашу. Сез бит аларга һәйкәл куйдыру ул монсы инде мин шаккатамын зур нәрсә. Ул бу идея кайдан чыкты тагын? Безнең Әлфәрит Әбдәрәхмәтовның бик яхшы скульпторыбыз бар иде. Без инде экспедиция составына ертебез Захарат үзебез белән. Әлфәрит абзый ул Татарстан атказанган сәнгатьчелегесе, үзе язучы, 5-6 китап авторы ул үзе. Гаҗәп дәрәҗәдә мин якын дусларның берсе иде ул. Һәм мен мәрхүм булды ди кызганыч. Ләкин ул шуга кешелекле кеше иде. Без аны бик күп һәйкәлләр куйдык үзебезне менә. Бергә эшләгән һәйкәлләр генә бар 35-40 лап һәйкәл генә әле Татарстан җирлегендә. Аннары без чит төбәкләрдә куйдык, мәсәлән, Карелияда да булай эшләдек инде. Кайларда барабыз, без анда һәйкәлләр куяп, куйдырда тырышабыз инде булдырылганча. Видеофильмнар эшлибез үзенәк, кинофильмнар эшлибез, Камил Арифулов менә безнең телевидениедә бик катнашты без белән бергә. Кая барсак та без аларга тырыштык инде, мәсәлән, туганнар, мәсәлән, безнең Борейда Кукмарадан инде бик кызыклы бер абзыйбыз, Югослав партизаны Зәки абый, Зәки абый. Зәки абый заманында ул әсир тау сәбәпле моңа бер нәрсә түләнмәгән. Пенсия түләнмәй, тонаклык та бирелмәй. Зәки абыйга без инде шушы махсус аның шушы Битләңгүр дигән авылдан ул, шушы авылдан, Нухидерсенең туган авылыннан инде шул эзләп. Шуннан соң без буны 1990 елында махсус Брянск ареалында үтә бөтен союз күләмендә Югослав партизаннарының корылтайы үзенә күрә. Съезды дип әйтәсе килә. Шунда алып бардык без абыйның аягы сынды шул вакытта барга җыенган. Без аны күтәреп алып бардык, җилкәбездә күтәреп алып бардык. Улынып бардым Рәфкать дигән җегетне инде. Аннары бүтән туганнарын үз-үзенең шушы авылдан инде шулай бергәләп Камил Арифуллыны алып бардык әле. Умар Бөбәрәк шундан кин операторын алдык шунда бер айдан. Әйе. Бүтән шуларны төшереп, махсус күрешеп, күрештереп инде үзен сугышта дустан очратты шунда. Зәки абый инде. Шуннан соң бик сөенеп Борис Гусев дигәнне тапты Брянскадан инде, аны кунакка чакырдык без махсус. Инде монда Татарстанга. Татарстанга чакырды. Аннан соң монда шикләнеп калмадык без инде. Теге Борис Гусев килеп инде әйтте, бу безнең зур каһарманыбыз иде, гаҗәп дәрәҗәдә. Аннан соң туктап калганда Зәки абыйның хезмәтләрен барлап без Югослав илчелегенә мөрәҗәгать иттек. Монда махсус илчеләр килделәр, 4 кеше. Авылда заманында Зәки абыйга пенсия төлмәгән кешеләр тезләрен гафу итенделәр бөтен халык алдында.
Сонан пенсиясын төлете башлады біздан, барсын да шайтып алдық. Зәкия Жәләлиев енді бізден көре бик қызықты шахыс бұл. Мен һәйкәл дегеннән Шахинур абай Мамадашның үзәгендә ана һәйкәле бар. Әйе. Ул бит сугышта үзенең 8 баласын югалткан ана истәлегенә куелган һәйкәл. Бер уйлап карасаң, бик сирәк күренеш дип әйтергә була моны. Шулай. Хәтта моның буенча бәлки ниндидер зур романнар язырга, бәлки фильмнар төшергә дә әле соң түгелдер. Соң түгел, менә шул турда безнең Варис Гали дигән язучыбыз да бик актив инде безнең Мамадашта. Шәйхимандның иҗат берләшмәсе җитәксе Агым Су исемендәге ул язды, повесть язды хәзер. Мин дә ул турда язып чыккан идем, ләкин Варис тагына тирәнә кереп китте. Менә бик әйбәтләп кенә, бик рәхмәт аңар. Безнең әле менә Варис Галиев шулай ул безнең Нократ гәзитендә әле менә 100 еллыгын билгеләп үтте киңрәк кына. Біздің район газетінің 100 жылдығы, ол менің старт майданшы болған жерінде, оларға да мүмкіндіктен пайдаланып, өзімнің қаламдаштарыма еңіздіктерімді ескересім келеді Қарқалда. Фатиха апа турында енді, Ахмадиев турында Қарқалда ол тағына жазылашам, чөнки бұл заманында енді біз ол орысша тәржімеді біз шығардық, өзі біздің Современник журналында шығардық біз заманында, мен өзімнің кішкене повесімнің турында жазылды енді. Аннан түрлі журналдарға басылды, Иділде де орысшасы шықты, татаршада. Китапларымнан кірді менен турында 8 бизәкле сөйлөгө. Чөнки Фатиха Ахмадиева өзінің ұлларына бағышлап 8 бизәкле сөйлөгө иҗат иткен, бұл сөйлөгө сакланып бүгінгі күндә Монтаж шәһәрендәге музейда, Түбәк Мирәне музейында сакланып тора хәзер. Бик мәгънәле язмыш. Шаһинур абый, менә сез ачыклаган язмышларның язмышлар арасында тетрәндергеч гыйбрәтлеләр дә бик күп. Мәсәлән, бигрәк тә әсирліктен қашып кері совет ғаскерлері яғына шығыққан соғышыларыма, әсирліктен шығып партизанлар отрядларында ерген соғышылар, олар бітәлі соғыштан исен қашта нендейдір рәхәт тұрмыш көрмей көбісі, оларыны әзірліклілер, оларыны таған қават түрмелерге отырталар, олар үстінен тек шүрулер бара, оларыны мұна өзіңіз айтмышлы тиешілі пособияларын бермейлер. Сіздің тұрмышығызда мұндай геройлар, мұндай шәхісләр тағанда шырады ма? Шырады мен олар тұрында әлімін яғы кетамын шықты. Олар Жәлел Құрмаш жолдызылығынан деп атылапы кетап, олар Жәлел Құрмаш жолдызылығынан мақсусына. Біздің анда менде өзімнің яқыннан білген мәселен, Рушат Хисамыттинов тұрында яздым тұлдан, ол біздің Көкбұра түбәгінен, Фәрит Солтан Бәкіф тұрында біздің Мамадаш түбәгінен енді, аннар Әмір Утяшев, орысша күйеуі ол, ләкин өзі Башқұртстаннан, олар тұрында мен соңғы кітабымда толырақ мәгълүматлар берілді енді міне барсада. Сіз неше ойлайсыз, бұл біздің системаның ғайыбы ма? Мында бұл нәрсе, бұл жалғыздық ма бұл біздің? Әлде ол заманы шундай болған, шулай керек болған ма? Заманы да шулай болған, ләкин бұл бик зур жалғыздық. Чөнки олар бұрыштан деп қайтқандар енді, күрешкеннен фашистарға қарсы қырқылды, душман тылында болса да. Олар бик ренжіп кеткендер де араларында бик көп болады мәселен. Еділ Урал легионын алып барып, көп кісілерімізден де нақақ қаражатылған. Шул Әмірі Утяш мына Хөкіметтелер ол енді заманында Мұса Жәлінің мауи дәфтерін құтқарылары қатнашқан бір кішілерін бірсі тағы өзіне көрі. Мария де Бейез деген француз жүн көлі құтқарылары бірге. Нигмат Ереголов, анары Шарипов деген жігіт білі мұна шылы біргелі шығынды. Мұна ең хикмет шығында оларға тиешілі дәреже, тиешілі құрмет болмай, қойту аларына башқаша бөлек келдер аларына. Бұшынлақ өзінің бөлек келдер. Имхимі, мына бу рухлары сынмыйша кайта мына бу Әмір абай Юташымыздың турында әйтесем килә, чөнки ул аның минем фойсымның герои да ул, Жәлеше Макизар деген фойсымның герои да. Ул гомер буе күрәште үзегенә акланып калмады, үз акланғач инде башкаларына 118 кешене акланды ул мына үзенә күрә. Уларына ничәдер ай кала үзен сугышча исән сугышчылары, хәле булган сугышчылары изеннән йөреп чыкты бүтән ил буенча, койларда җирләнгәннәр, койдада күмелгән тоннар яши. Шуларын ашықлара болышты енді. Әмір абайға бөлекләрінде Франция хүкіметі пенсия төлей башқадаңар, қарқылда шул батырлықтар үшін қарқылда. Мұнда келіп, Францияның мұнда елшілігі, Расида елшілісі келіп енді мақсус бөлекләр тапшырдаңар, елшілі орденларында. Мұнда шында хикметті кішілер бар біздің. Әмір абай ол біздің татар зиратында жерлен айны мұнда. Біз аны ғыл барып тұрады зиянды, қабірінің янында. Міне, сіздің қатыр сандығында тоған бір шындай қызықлы биография бар. Ол шешке Захирова турында. Өзі суғыш ветераны өзінің әтесін 30 жылдан артық ізлеген. Миннеғали абыны. Әйе. Хақ болса, бұл ханым Зоя Космодемьянский білән
бір отрядта қызмет еткен. Бірге-бірге. Біз Зоя Космодемьянскийны бала шақтан, пионер шақтан білеміз, герой етіп. Не үшін біздің мына тотар хатаны деп айтайық, ол қадар танылмады. Не қызғаныш, ол бек тина кішеде Шашкапа Захаровайында қарқылды. Аның қошаматы Рита болған дұшмантылың ергенінде қарқылды. Ол бетін разведчик болған. Разведчик болады. Ол заман диверсантта болған, чүнкі баштағы шырда шылай, ері дұшмантылың ергенінде өзіне көре. Аннары Фарид Фазлаевын жетекшілігінде. Ол да дұшмантылың ері, аның Фарид Фазлаевының қошаматы Александр Матросов деген есімасында ере ол мұнда қызақлығына. Шешкапайыны мұна өз ғымырында бек көп ішілер ішіліп қалдырды. Сонғы уақытта ол әтесіне бағышланған бір көлемлі 400 реттік кітап жазды етті шоның торында. Бек зорлап қан бітін соғышан отрядтылар, отрядты өздерінің соғышан достары торында. Фасидан, по твоей памяти 18-дан дару шешкапайы кітап. Лекен анашын шахидлар ауазда кітап шыққан еді, шахидлар ауазы. Біз ол кітапны дүнияға шығара бұлыштығыңар. Шу кітапны мұна тігі ойрым бүлігі бар, Зоя Космодемьянскиймен бірге соғышқан шақлар, бірге күрешкен шақлар тұрмаған қаршы, анда ойрым бүлігі саналанды. Фарид Фазлаевтың қағылшылысы бар анда. Шашкапа өзі ғалима кіші ол, иқтисад пәнінің кандидаты ол өзі, финанс экономика институтында оқытты ол ғұмыр бойына. Лекін шу уақытта жізде барлық үшін алып барды ғұмыр бойына. Аның зор архиві сақланды, біз музейға да бердік, біз бүлі үшін анаң. Шашкапа ғұмыр бой күрешті, әлімінен жоғарғы шалтыраттылар, шушы күндерде мияда Тамбовтан Зоя Космодемьянскийның музейіне жалтыраттылар жоңырақына енді теге. Біз әлімтәт тұрамыз олар білен бірге. Чүнкі Шашкапаның ішін дауам етеміз болдырылған, әлімтәт тұрамыз. Лидия Алексеевна деген ханым жалтыратып, туған күнімізден қытылады бір оңайда енді. Мүмкінеті қойдам, лекен құманда ізденілерді қызықсына ол, нерек әйбірлерді бар сіздің таған ізденлік біргеліп деп етті енді, мен шындай қызықлы. Шахнер ағай, мен сіздің жазмаларда мен шындай бір фикірге тап болған едім. Ол не дәрежеде дұрыстырым еқтірміз, сіздің езма мекен ғазеті бетлерінен алынған Иосиф Сталин мүсілман қалықларын яратып бітірмеген. Шул есептен татарларыны да қырым татарлары кебек сүргінге қуу жибәрі тұрындағының фикірі ниеті болған дегенірек фикір. Бұ фикір сізді ғына барлыққа келген мен не үшін нәрсе білен ол ұрасыланған, қам ұланы не үшін тұрмышқа ашымын қалды мекен? Нинди ишрак болды. Чөнки мында менә без Жуков турында әйтәбез инде бар бер әйме Жуков турында безнең бик атаклы маршал Зай. Ләкин ул әле каршы төшә бит Сталинга шул сүзне. Аны без татарларды, аннары башка командачыларды әйтә, татарларды шул кайк кеше сугышларды. Әрдә без аларны фойсыр сүрә башласак, бер дөрес аңламаслар безне ди. Қырым татарлары енді олар шырай алдылар, конечно, лекин біздікілерге олар түшітмәйінен ол шақта. Шынки аңа қоршы, бойтак команды үшчей деп шағында. Конифларында, Малиновскыларда қатты әйткен, шынан өзіне көре. Андары Говрфларда әйткен, татарлы шылқа күшті соғышылар деп. Енді қорт солдат, оларында бош емді Малиновскыға әйткен, интера өзіне көре, татар қалқа. Татар ерлер алдында, татар қалқа. Мына біз қазір ешқына Шахнер абай өзек каналлардан дүнияны фашизмнан орыс солдаты азат етті деген сөздерін естітеміз. Орыс солдаты азат етті, орыс солдаты соғысты. Әбет шындықта енді көп милләтлі советлар елінің соғысшылары азатлық кетірген бұл шырда. Шулай бит. Мына шуларны ешіткенде башқа милләт солдатлары үшін нешіктір міне күңіл әрінген кебек қойтмей қалған туғанларын күткен әти әнилер алдында нешіктір ұят кебек. Сіз нешік өлесі міне? Сіз неге күңілге тимей ма ол аңды сөзді? Бектия, чүнкі біздің соғышшыларымыз бұна әйткенім шайында бек қиыл, ғайратлы соғышшылар болғандар, ғымыр бойын айындалар. Бұна башқа милетлерден алар кем соғышмағандар. Хатта әсірлікке де біздің не бары 2.2% іліккен. Ол тұрда генерал полковник Кривошеевнің мәлімәтлері негізінде матбуатта шықты енді ол тұрда официально 2.2%-ына. Ә башқа мемлекеттердің қорлар арасында 48%-лар да бар, 37%-лар да бар. Лекин біздікілер ең аз берілген. Лекин біздің әсерлікке іліккенде, мәселен, жоғалып қалма Муса Жәлелін ол айттық енді. Аннары біздің мына Ғатаулла Минаевны алдық енді өзіне көре. Ол партизандар отрядына соғыса, ол енді башқа есім Сергей Орлов болып үйренді. Аннары біздің әлі
өзіміздің Кражинтатарын әйтейік әлі, Гавриловын әйтейік мына өзіне көре. Ол да берішмеген Қарқанда. Бош егендерден басында. Олар нендей қиын шартларда да өз халқына қиын айтпайтындар әр уақытта. Мына батырлыққаның өрнегі болып тұралар, үлгісі болып тұралар әрқайсысы. Мен деген ойлаймын, соғыс шарында әр солдаттың, әр милләтнің өз биіктігі һәм биіктігі болған. Өз биіктігі һәм биіктігі. Олар тегіз дәрежеде айтасым келе қарқалда, тегі бірісін кеметірге түгіл, үшеу тәлінкесінде тегіз көрініп тұрады. Жеңуіне олар бұны порлашып, медаліне ике ақ болған көбік, бұл жеңу үшін мұна ике ақта тыл білен фронт өрдәміне көбік, бұнда да шулай оқына, тегі өзіне көре. Айтасым келе сөзім шойынды, соғыс шырында, мен тегі кемісі тұяғына тұғы, біздің қолықтың өзінің орны болған, тиешілі оғардықтағы, ләкен башқалардан бір де кем болмаған. Мына біз бүгін патриотизм турында қабат сөйлешебіз, патриотизм рухында тәрбиелеу деген түшіншені яңадан күн үзек темаларға көтере башладық. Әлбәттә ол советлар шырында патриотик тәрбие негізленедір. Мына шушы соғыс шырындағы біздің қаһарман соғысшыларыбызға, батырларыбызға тигізлену олардан өрнек алуға қайтып қаладыр именно бұл тәрбиенің көпшілік үлеші. Бүгінгі күнде енді біз қарасақ патриотизмді қазір ел басқа, Россия басқа әйімі. Біз бүгінгі күнде патриотик рухта тәрбиелейбіз дегенде нинди негізлерге, нәрсеге таянырға тиіш? Өткендегі көпірлер, яндырмаса керек, өткенге болған көпірлер, һәм келешекке көпір болу, чөнки өткендегі көпірлер, өткендегі тарихтан тұрғы ярамыз, бір қашанда. Чөнки мына, әгер де ұнытса бұна, келешек бізге топтана тұрды. Юқағын айтмайындар тіге, ұнытсақ біне бүгінгі өткендегі тарихын ұнытсақ, келешек бізге топтана тұрды. Біздің юққа шығарам кем бүтін нәрсе. Ұшан құраймын тіге, әр уақыт әйтіп келем, өткен білен келешек аласына көпір салатыра мұна қатыр деген нәрсе бар. Қар қатыр шығу қатыр не алып баса келе, қатыр. Дүнияны мұна хақ сөз қатыр мұң ершетті қар қалды мұна шылар. Қатыр ұлмағында қатыр сұқалық енді олып, юққа шыққан қалып бәділамын. Біздің батырларымыздың барларға керек, әр уақытта барларға, санларға, хамдонларға керек. Халқы біздің ғайратлы ерігітлерін, қатын қыздарын, әр қалында бұнда тыл дағларын атмаса керек. Бұна мені яңа кітабым шығы қазір әзілінен әйінді. Батырлық қайта ауыз деп аталады, антология. Соғыстың бірінші күні алып, соңғы күндеріне қатылы болған уақытлар шағылында, жеңу парадларда кіреді, ләкін Нюрнберг пен Токио процесстарында кіреді, барса кіре ол бір ол китап нашриятында қазір әзірленайынды ғалымжан ғилмановтың редакторы бұл күнде шул ішлей алла берсе ол мына шығып жетер жеңіп беремін деп ойлаймыз енді қарашы шахин арабы шулай да патриотик тәрбиеде ярый мына ілікеге біздің батырларымызға тигізленербіз бұл ғана жете ме бүгінгі күнде жетмей мына қазір бізге тағын не дей юнәлішлерін еске алуға керек мына балаларды тәрбиелегенде деп айтайық балаларды тәрбиелегенде қарқылда мына ілікке біздің бик матыршақлар бар иә актерлерден башлап, пионерлер уже комсомолдан башлап барса да. Басқышлап барады. Басқышлап барады. Чөнки тәрбиеуи басқыш өзіне көре. Әйе. Анда мен айтқан сөзім бар енді. Кішінің көңілі болса, мотор көңілі болса, батырлыққа жол аша деген сөз. Батырлықта яши, батырлық деген сөзім бар мен. Батырлықта яши, батырлықта яши, моторлы өзіне көре. Батырлықтың туған күні бар, өлген күнігіне юғаны. Батырлықта яши, моторлық шулар тұрып тұра елдан деп айтқан емін юқағына тығыл шынке бұл мына ешбуын тәрбиелеу үшін мына тегі өткен білен тәрбиелеу солай керек ләкин біліп тұрсын аралар аннары мектептерде болсын енді қарқалда мына түрлі шырашуларда болсын алар ешбуыны қатынаштыра керек көріп үшін аралар бірнәрсе бейтараф көңіл болуға тиісті ол қарқалда мына шуға көре менің тілегім бек зор енді яңадан жаңартып жібере керек шул патриот ішшендіктің өзіне көре құрғына сөзбілен ғана түгіл қарқалда мақсус дәрістер өткере керек өзіне көре дәрістер музейлерге ғана ертіп түгіл мектеп қар мектеп өзінің дәріс боласың батырлық дәрістер керек деп ойлаймын қарқанда шоқырып әли сәндеріні соңғы майкандар болған қаһармандарымызды ветерандарымызды олар бик аз қалды қазір олардың аузынан тірі сөзіне тірі фактылар естіп қаласы келеді нәрсе айтқан олар неше соғыс орнында олар шын хақиқатын сөйлер жалған сөйлемейді олар чөнки ұлттың соны кезге кіші жалған сөйлей алмай бір хақ сөзін айтуға ұмтыла қарқанда жалған батырлар болуға тиіс түгіл міне шын батырлар туралы алып барамыз енді мына шундайрақ нәрсе мен сөзім енді айтасы келген сөзім чөнки яш бұнысыз тәрбиелеп болмай қазір бит мәғлүмәти шиклер жоқ дүния масштабында деп айтайық көп информация килә бит элек мәселен шыпырт кына яшырып кына азатлық радиосын тыңласалар қазір бит андай шикле қазір тілесе қайсы телефонна ма интернет битін аш әллә нинди мәғлүмәтләргә тап буласың яғни үсіп килеше буын ул күп төрле яктан менә шулай
басымасында деп айтик ме, ул шиттегисин да көре, яхшысын да көре, нашарын да көре, мындагысы белән дә чагыштыра. Аларның менә ауырысын бит саклап та торырга кирәк бит әле, шушы рух белән, илнең рухы белән. Шулай, нарвине бер шау нәрсә, менә безнең күбрәк экраннарда гел отырыш үтерыш бара беткәнче. Тәрбия дигән нәрсә бик аз вакыт бирә тәрбиягә, шушы рухи тәрбиягә. Шуннан бит тәрбияләнә кеше. Менә хәзер яш буын күрсәк, гел отырышта төрле кирәк мә нәрсә күрешләрне, уйтаның рухына сиңеп кала. Шуңа күрә дә булдырылганча матуррак, күңелебезгә ятышлык фильмнәрдә, әдәби әсәрләрдә шул күрсәтергә кирәк инде хәрәкәтендә. Алар сез гына булмый. Безнең курсыбыз да язучыларны шул уңайдан эшләргә тырышабыз булдырылганча инде. Дөньяны матурлыгына коткарып калар дигән бүтән үзенә күрә. Безне шуңа тырышабыз булдырылганча. Шул матурлыгы аша бара бит нәрсә. Киләчәктә дә күперне әйткәнмешә инде. Әйе, менә шул әйтәсе килгән сүзем шул инде. Шаһин рабы инде шушында кадәр килеп бу тапшыруда, әгәр дә сезнең авыздан шигырьләр ишетелмәсә, ул җитенкерәмәсә безнең тапшыру тулы булмас иде. Бер шигъри тәнәфес ясап алыйк әле. Яхшы, бик рәхәтләнеп, чөнки менә батырлар турында сөйләшәсез килә, менә яңа чыккан Мәйдан журналыннан укыйсым килә инде. Халыкка да, монда журналыбыз Мәйдан журналына рәхмәт, алар биреп торалар даими рәвештә инде. Монда бер шигырь менә шундый кызыклы шигырь. Бу үзебезнең мин рәхмәтлемен дип атала, мин рәхмәтлемен. Батырларга балачактан гашык, истабарлык күптән канымда. Бабам белән әткәм әмәнәтен онытмыйм һич алар җанымда. Җиденче дистәмне тутырып килдем. Шал булсам да күңелем яш әле. Яңа батырларны тапкан саен йөрәкем кат-кат яшәрде. Эзләп таптым каһарманнар шуңа. Миңа да бит гомер бүләк итте. Ничә тапкыр үлем янаганда алар саклап яшә дип китте. Мең рәхмәтле шәһит җаннарга мин. Тарихта да үзелешем калды. Йөрәгемдә хәтер утыдырлып, тынгы бирми көне-төне янды. Бабам әткәм вәсиятен үтәп, уздым бик күп илләр аркылы. Эзләп тапкан сан яңа каһарманнар, яшибез дип сөенеп балкыды. Гел балкырга тиеш кайр затлар, алар безгә җиңү бүләк иткән. Еллар үткән сайын каһарманнар кадерлерәк була бара икән, дип әйтәс килә инде менә. Менә шу матур шигъри юллардан соң Шаһин рабый язучылык юнәлешенә бераз әңгәмәне бурыйк әле. Яхшы. Сез газета, журналларда узак еллар эшләгәннән соң Татарстан Язучылар Берлеге рәисе урынбасары булып эшләдегез. Һәм шактый еллар 1999 елдан башлап ялышмасам. 11 ел. 11 ел. Ул иҗат кешесе, шагыйрьләр, язучылар, алар бит күңелләре бик тиз кала торган, шундый нишкә күңелле кешеләр дип әйтергә кирәк ими? Шулай. Алар белән бит эшләве җиңел түгелдер. Сезнең вазифа ул урынбасар булгач бөтен хуҗалык эше, китап чыгару, китап бастыру, көндәлек мәшәкатьләр. Сез менә бу эшләр белән үзегезнең төп юнәлешегез дип әйтик, язучылыктан читләшмәдегезме? Киресенчә тартып кына кертте, чөнки мин бик зур шәхесләр белән эшләргә туры килде. Эмирхан Еникиләр белән бергә инде, Мәхсүм Насыуллинков фронтовиклар белән бергә инде. Аннары безнең үзенең иң беренче яратта әле тәс килә инде. Мәхмүт Хусәйннәр, Мәхмүт Ай Хусәйн мәктәп елларында мине рухландырып торды, Казанга кил, Казанга кил дип хатлар язып, мин мәктәп укучысына гапка ди, дип Олар белән эшләү үзе үкре менә гаҗәп тәрәзә. Аннары безнең бит әле фронтовиклардан тора әле Аяз Гыләҗевләр, Мөхәммәт Мәхдиевләр бар әле. Әхсән баяннар бар менә безнең шул кадәр. Таратай Галиуллиннар барсы бергәләп эшләдек менә гөрләр төбендә. Аннары безнең менә безнең әдәбият фондында бик тәҗрибәле кешеләр эшләде инде хәрәкәтендә. Алар белән аралашу зур мәктәп бирде. Мәктәп инде үзе күрә, бер университет вә тәшкил итә. Чөнки ләкин монда минем төп эшем ясау берлегендә. Мин Фот ага Галимуллинның инде иҗат эшләре буенча урынбасары булдым башта. Әйе. Анда шул сан алды инде. Анда төрле кичәләр үткәрергә дә кирәк булганда, аннары әзерләргә барсында бөтен кичәләр хәтер яхшы дип атлабыз кичәләрне үткәрдек инде күп генә әйтеп инде. Аннар инде менә теге һәр төрле союз заказчыларында аннар озатуларны инде менә теге безнең мәсәлән шушы 11 ел эчендә миңа озатыра тур килде 158 язучыны. Бакый йорт, бакый дөньяга ия, мәңгелек йортка. Ләкин без аннан карап кимитмәдек, барыбер менә язучылар берлегенә яшьләр килде, Аллага шөкер.
шуғадлық кішілерін оларға тұрштайын, бұлдарылғанша бұштармасына өзінен көрі бүгінгінді ұлыш әбеткіне бора, нәтижелі шілері бетесіңгіне енді. Бұл, Елісан сөзіне қойнауы ұлы бік көп нәрсе бір әкшіге, біне фуқа дәрежеде, әйе біздің. Нұрихановы фәттіқлер, өзіне көрі лигіндер шақыстары енді, оларын тігіп. Олар язушылар бірліген өзілеріне нәрсе етіп көрелері язушылар. Олар келіп бір оралашып кейтір үшін ғынам ол, тояныш мұл тұрмышта. Олар екінші үртлар етіп қорайлар, өзілерінің туған үртлары көп қорайлар етіп қорайлар. Жылы кешілер өтірі, ескі жылы кешілер, олар қойтасылары келмейші әлі. Біз оларын қар қосынында тегіс, оннан кешілер өткә затып қиялар егінді матырдақына үйлеріне көңілдері болсын, сен көңілден иқластан теге, есалматы ол, иқлас жылық білен өтті ол кешілер. Мұна сіз бекзу шахысыны отап өттігіз әдәбиет дүниесінден. Шушы ұлпат язушыларымыздың дәрежесін біз бүгінгі күнде тұтабызмы әдәбиетті? Мұна ол ойландыртыран сұрау. Бүгін күнде шыннан да ойландыртыран сұрау бұл. Олар юғарлығына ерішу үшін әлі бізге көп тұрша керет өлімі қырақында. Олар бұналар үшінінде... Тұршып қына бұламын ұшақ енір абы, әлінің бұғыны үшін деймін, бұна бұғын білен келем ол язушылар. Бұғын білен де келе, бұғын білен, доқын білен келе, доқын келе, өзіне көре, қарқайса. Но Аллах шүгір, бұна ешлер келе, бұна мен сүйініп тұрамын ешлерден, мәселен, бей қызықты ешлеріміз келе. Мәселен, Рузәлі Мұхаммед шыннар бұғыны келе, өзіне көре, бей қызықтығына енді, әйе. Анна біздің, бұна Қазандықтар журналының бас мұхаррирі қазір келді өте, яш егітінде біздің, олар шылай құнайынды, қар қайсының өзіне көре бар. Рифа Рахманарымыздың өзіне тұраларынды, Ғазин Мұратдин тұра мұна біздің яш бұның арасына, Лейбіл Рон, олар біздің. Олар енді яш типті айтып болмай енді, қазір ұрта бұын. Ұрта бұынар, лекен шылар дұлқын артығын шылар дұлқын тұра. Шылар Олар бетті қауатлама шақысылар өзіне көре. Олар тұтып тұралар. Заманында Хасан Туфанның қайр бақытты болған күшілері бейдіңді қара Хасан Туфанның. Хасан Туфанның бізге де алып, бізге де алып қолғату келді. Шын кеттегі конкурста жеңгенде Бақы Үрманшы, Хасан Туфан, Шығыт Алиевлар енді бізге ұрым білгенде шылар, жүрида шылар еді. Оларға бекер рахматлымын Берлинға қалды бар жеткен күші ол, арқанда. Елдар абы Юзиевға, бейгін рахматты бенің мұна, Шагот абы Ғалиевға, Лейб апай Иқсановаларға мұналар, рекомендация берен күшілер, Еса бірлігіне кіргенде, шынкен ол ғымыр бейгін рахматты берші адамын оларға. Қазір де шулай, рахматты, көңілімді оларға. Біз бүгінгі күнде тілге қарата ұшақты бетінде біздің Әлбәтті ол бір яқтан нешіктір тискәрі көрініш болып шағылса да, екінші яқтан тағында милетке бірге тупланып, ұятып жіберіп, яңа толпыныш, яңа адымнар ясарған ендедір бір юл ашты кебек. Міне бұ юнәлішті язушыларның ролі деп әйтік. Оларның ролі нәрсе де болырға тиеш. Бұл бір қызықлы сұрау, шыннан да мұнасыз әйткен жылы бұл ұятып жіберді күшіні, біздің язушы қалқында, қалқының өзінде, өзіне көре бір яңа қуәтілі бір дұлқын көтеріліп келе қазір. Бұл дұлқынның башында язушылар тұрға түйісті білімі қарақалды, қарық қойса, өзіне көре, кім өзін язушып саны, тіл үшінне, тіл болмаса біз милет өзінің гимінің, өзінің шиғырын, жарын бауыршыламаған қарқылда. Тіліні қолтырға хеш кілі де ярамын біздің төп бұрышы біздің ашыл, бұл қызыл сөзгінен түгі, бұл ерек ауазы бұл, жан ауазы бұл өзінен көре. Тіліні қолса біз бір кім, кім ұқияшақ біздің әверлерін, язмаларымыздың келешекті, кітапларымыздың Шушы яңа адымлар әлі қойнап тұра дейерлігіме, әлі нендер хистер сүйрілмеген. Ол бит, оны бит тұтып тұрға керек, біргіне ай түгіл, еллар дауамында мәне шушы ритмні. Шулай. Неші күш табырға аңа, ол сүйінмес мі мәне барып? Біз әлігіне бір елқын сана сымақ көтеріліп ала бізді, ана соң тұған сүйінерге мәмкен бит ол. Неші тұтып тұрғаны? Дұлқын ярға келе, таң келе, таң келе, лекін күшірек құлыпта келіп әлі дағында. Өзінің мақсатына еріш алады дұлқын. Қиындықлар, мәселі, аның елінде керте алышқан, қатты ярларды да ешіп еші, шол дұлқына. Яңа бұғын мұна келіп, өзіне көрі әлі. Келешекті бәтті өлемін қарқалда, бұл әлі ұлтырда
Матбуғатта да шоқтығына өткен-өткен езмалар шықты. Сүйініп тұрам үшін ке, бұл келешек тұрында ұйланды деп атылы ақыры қалды келешекінің. Өзінің өз алын еғалтмаған, маңғырт болмаған күші бұл тұрда қойғыртырға тешті өлімі қыры қалды. Бұл ұлқын әлі өз сөзін айтешек, өз үшін өшлейшек, ярларынан ташып шағашақ қол алмасты өлемен қарақанда әлі ол. Бойынданың теге ішкі рухи халаты, ішкі қуаты дей әтес келі. Ол әлі жия пұружыны көп қысылған әлі ол әкен. Оғыз еткәш ол бұна өзі әкірі пұружыны қиян бейті өзіне көрі. Яуына күші білен енді. Бұна шында ирақ күңілді шында енірсе ұяна қарқылда. Келешекке үміт бар деп әтес келі. Бұна біз тілін сақу мәселесінде бүгін түрлі фикірлер ішіте біз. Қойда нешік сақланырға дейш ол, кімдір ғойлада дей, кімдір жамғиетті дей. Сіздің фикіріңіз. Тілінің түп сақланы орыны ол біргіне ұшақ бұларға дейш ме, әлі ол нендедір түрлі комплексілі шаралардан тұра ма? Түрлі комплексілі шаралардан тұра, лекен бірінші артта ғойлада бұларға дейш, ғойладан башлана. Мектеп, сөзді айуанысы. Қойлы, бірінші ретті қойлы, үшінде қойнаға дейді. Құл қойлы қозанында қойнағандағына бұла, өлімен қарақылды. Міне бүгінгі күнде ұрыс тіліндегіне оралаша тұрған тотар қойласында оны нешік соқларға, оны нешік соқларға түгілі, нешік оны тілінде сүйлештіре баштарға ол қойлады. Міне бит ондайлар да бар. Бар, не қызғаныш бар ондайлар да. Міне біздің енді... Көп бит алар. Әйе, шеттілерін үйренілер бит, міне бек яқша. Әйе. Міне қынды сұмағатта бек қызықта нелер олды, қатта мәшілерді тотардың үйренің курсылар ашылды, университетті ашылай оқынды міне. Әйе. Міне шулар ашарда үткерге керегінді міне қарқылды, балаларға, зорларға да шулай деп. Зорлар білсіндер өздері де, өздерінің қойлады есе, өзінің халқының бір уәкілеген тұйып өшесін үшін керек олар барса да. Халқының бір уәкілі, Денгізден бір томшы ол, лекен шол денгізіне тұтпырышыр, томшылар тұптыра бейді қарқалы денгізіне. Оның рухын сұндыр бескегене керек, лекен күңілінде иман ұты, яңған күші, мұны оңларға тешті білімі, иман күңілінде. Қибласын, өзіне қибласын білілен күші, қарқалды, аны қибласы, қаркімді қибласы ұрға тешті білімі, қарқалды. Қибласы ұлман күші, қибласы күші, бұтынай, ешуәуәге ориентерін елтіған күші деп атайым. Әбілай, сіз айтқан бек тиран сөз айттыңыз, шынанда түрлі ғойлар бар, ойландыра бұл, не ойландыра. Бұл тұрда енді... Яғни оларына бит әлі, оларына ұятырға керекті. Ұятырға керек, әйе. Сіздің туған түбегіңіз Мамадыш районында, туған яқтың үйрену музейінде сіздің бюстіңіз тұра. Әйе, Альфред Абдырышты. Қарқалды, өзі есен жақта сыннарына бек сирек кішігенгіна қоялар. Сіз өзіңіз тұрмышта бік тынақ кіші. Бұл биос нешік барлыққа келді? Өзімді шаққатты менде бар, шымағанасында бұл шенке 50 яшымдан ясаған ұлдарды, Альфред Абдырашитовінді. Ең ақырат дұстым мен, ол мені шақырып кетірді айында стақынаға. Мен өзім үшін ғана әсім, сенға көрсәтмем деп күні ясаған еді оланы. Ұшақта енді шәшінді әлі күдірі шәшілер әлі ұшақта. Езу ашық, шынки кім көңілік шырды есенде, сенің езуін ашық тұрғаты ештейп, мен қалысы тоқмадым енді бір қашында дегенде. Ну, қашағына тоқып берем енді, сөзді ол, официалі шарашыларда, рәсімі шарашыларда. Лекен ол айта, сен бет мұна көңілің шынды кіші болғасын, сен ашық көңілік шырды. Сен менің ең яқын дұстам деп олай сұлай ертәдірем мені, шыңа көрі әйінді мен аңа қоршы келіп болмай, шынки ол өзеде жазушы кіші, тиран таңылтыран кіші, бей көп хайкәлерге жалындырған кіші бетінді ол мәңгіләштірген. Мен де қоршы келмедім, лекен мұна өзе аның вафатынан соң, аның ұлы ғәділ, әнесе Луиза ханым, алар мен кетіріп кеттілер шол бюсына бөле кетіп енді. Ол мені өзіне көрі, бұл Әлфред абайымыздың естелігі болып сізге деп, мен қалсындай. Сіз әлі қоя қоясыз келсе, шында қоясыз, лекен туған жаққа қайтсаңыз, жақшырақ болады дейтілер енді. Мұны музейға біз беріп жібердік ана, келебалылар туған жаққа достарымыз енді. Мақсус үйге кіріп, мен өзім операциядан көтеріге арамайдыре, қатылы операциядан соң. Мені шол, мені соқлап қолған күшіге де бір шығарын оқысым келеді емім. Шынки мені соқлап қолған күші онкология өзегінде, енді ұнай шыннан дұғалам шықтым, ұнай данаты қазір. Атақлы докторымыз енді көрінікті ғалим, Қазан қаласының баш онкологы, эксперті, Татарстанның ғымарасына атқызданған табибі, Фуат Абай Ахмаджановқа бағышлаған шығыр бұл. Сіздің кіпік шын ұсталар 100 жылға бір туадыр. Жер үш кетісінде төгіл сіздің қолда тұрадыр. Қолларығыз алтын сіздің, жүрегізді ялқын, сүйіндіріп яшейсізді елкейімнің бар халқын. Келелер түрлі түбектен, дәуаларға сізден, сауыққанлар бек көп өйлер, шоңа түшімдісіз тілден. Дүнияны нұрлап яшейсіз, бұршыларын таратып,
сізге біз зұрлап дәшәбіз, шын көлінен яратып. Рәхмәт сізге барысы үшін, ешеу біле үйткенге, тұрмышымызды матурлап, туартанға үйткенге. Матырлық қыласыз қабыр қаркін, армей талмей шлейсіз, ғасырлар мақтап сүйлерлік, ескіп мәлікшісіз. Аннары тамыр шығырын оқып етесім келейінде, Әлфрид Абзай Абдрашитовқа қалды. Аның тегі өзіне көрі, Әлфрид Абзай бізінде бізінің дей қызықлы шағысы бізеде, ғымыр бойы батырларын іздеді, тапты батырларын шылай тәуінде өзіне көрі, Әлфрид Абзайға башынан шығыры мұна, қарқанда сіздің орағызда ешінде. Аның ішке кешершен шағылдырға монологы бұл аның. Бәхилләшем сізнің білән, көңіл кәйім тұлышқан, тек білігіз бір қашында туймадым мен тұрмыштан. Туймадым сізіне яратып, туймадым жырлап сүйіп, сізіне кіпік осыл жанлар болғанда дүния күліп, тұрайды қар уақытта бір қашында ұнытмам, өзім де мен тузан кіпік, тузғымам, юққа шықмам. Таңнар болып атармын мен, қияш болып балқырмын, қар ертеде сізіне яңға жылы нұрдай қайтырмын. Шәшегізден өбәрмін мен, бетегізден сыйпармын, игнәргізден іркіліп, назлап қына құшармын. Әннар мәңілікке бір жыр болып ұшармын. Шол өлмәс мұңғыл яңғырар көңіліңіз көгінде, жырға қашық болған жанынар қортайының білмейлі, сізнің орғызда ешім тұрғай көбік бүгінде деп әйтек көбік Әлфрид Абзай Абдрашитов, қам аны көбік дүниеде оқысыз кеген яқын дұстарыбыз, мұңдашыларыбыз айы. Мұналарыз сұңғы сөздерін, мен өзімше енді шай ташыққа бастырып қалтырат ләдім, мәтбағат бетлерінде. Сізнің орғызда ешім деп атыла. Шынки бұл ешілер біздің арада. Алар. Шахинур абай, іштәлікле әңгімеңіз үшін сізге бүк зор рахмет. Сізнің әлі істабар юлларыңыз қар уақытта оң болсын. Амин. Сізнің әлі есімдерін тағын дүнияға қайтарған кішілерінің, көп кішілерінің көңілдерін көрге ясын. Амин. Ижады оңышлар, сәлеметлік, рахмат сізге. Бүк зор рахмет, бізге рахмет. Шын көңілден рахмет. Рахмет.